таразда полицейлер құна 1 миллион теңгеден асатын электронды темекіні тәркіледі тәртіп сақшылары қарасура 2024 мың жиырма шарасы барысында заңсыз жұмыс жер асты дүкенін анықтады Нысанда тінту барысында 113 электрондық вейп табылып тәркіленді 45 жастаға жастағы тұрғын заңсыз әрекеті үшін сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды күдікті өз күнәсінің толық мойындап отыр полиция департаменті 20 маусымнан бастап электронды темекі өнімдерін сату және тарату қазіргі таңда заңға қайшы екенін ескерте аталған заң талаптарын бұзған азаматтар 200 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл арқалайды немесе түзеу жұмыстарына 200 сағатқа дейінгі мерзімге сондай ақ қоғамдық жұмыстарға тартылады аталған заңда тәртіп бұзғандарда елу тәулікке дейінгі мерзімге қамауға алу түріндегі жаза көзділген.